Бірер күн бұрын омбылық ақпарат құралдары Ертіске сынап құйылды деп дүрліккен еді. Бұл деректі біздің мамандар жоққа шығарды. Айтуларынша өзенге жағалай қонған Қазақстанның Павлодар және Ресейдің омбы облыстарына улы металдан төнген қауіп жоқ. Дәлелмен дәйектерін әріптесім Ақмарал Есімханова тыңдады. Эксклюзивті репортажына зер салайық. Бұрынғы химиялық зауыттың аумағына бөтен адамдарға кіруге тыйым салынған. Дегенмен сала мамандары біздің арнаның түсіру тобына рұқсат берді. Мен тұрған жер сынап төгілген номер 2-ші ошақ деп аталады. Кеңес дәуірінде бұл жерде химиялық зауыттың сынапты электролиздеу құрылғысы орнатылған цех болған. Бүгінгі күнге дейін цехтің конструкциялары түгелмен жойылды, ал жердің астында ауыр металдың 700 тоннасы қалған. 1976 жылдан бергі уақытта Павлодардың солтүстік өндірістік аймағындағы бұрынғы химиялық зауыттың орнына сынап төгілген. Көзге көрінбейді, қоршаған ортаға да таралмайды. Себебі 1998 жылы қоршаған ортаны қорғау шаралары күшейтіліп, 2000 жылдары сынаптан арылу технологиясы табысты қолданылған. Бұл тарихи бейнежазба біздің арна мұрағатында сақтаулы тұр. 20 минут. Отбор проб не менее 20 минут. Сауыт аумағында ластанған 6 ошақ бар. Барлығы оқшауланып, саз балшықпен бекітілген. Топырақтың сыртқы қабаты бетонмен жабылған. Сынап төгілген жерлер ауасы мен топырағы, жерасты сулары, оған жақын маңдағы Бұлқыдақ көлі мамандардың жіті бақылауында. Қазір біз жер астынан суды аламыз. Сосын шын ыдысқа құямыз. Сосын ары қарай зертханаға апарамыз. Ұңғымадан алынған су тек шын ыдысқа құйылуы керек, кейін зертханалық жағдайда тексеріледі. Соңғы 15 жылда үздіксіз жүргізілген мониторинг сынап мөлшерінің шекті нормадан аспағанын дәлелдеді. Демек, Ертісті бойлаған Қазақстанның Павлодар және Ресейдің омбы облыстарына қауіп жоқ. Опасение. Ертіс сынаппен ластанды деген мәлімдеме негізсіз. Себебі улы металл сыртқы ортадан оқшауланды. Саз балшықпен бекітілген сынап жердің астында тағы жүздеген жыл сақталады. Бұл ғылыми тұрғыдан дәлелденген. Ежегодно проводится мероприятие мониторинг. Ластанған аумақта жыл сайын мониторинг жүргізіледі. Нәтижесі көңіл көншітерлік. Мәселен, осы жерден 5 шақырым қашықтағы жерасты суының құрамында сынап жоқ. Ғалымдар ластанған ошақтарды зерттеу барысында ұңғымадағы су құрамын тексереді. Мемлекеттік желіге тиесілі 10 және омбылық желідегі 30 су көзі бақылауға алынған. 60 жылдық тарихы бар бұл химиялық зертханада судың құрамы 46 көрсеткіш бойынша зерттеледі. Сонымен қатар тіршілік нәрінің құрамында кездесетін сынаптың мөлшері де сарапқа салынады. Айта кетейік, соңғы ондаған жылдардың ішінде облыстың жерасты және жерүсті суларының құрамында сынаптың мөлшері нормадан аспаған. Соңғы жылдары аумақтағы жерасты суларының қозғалуы тіркелмеген, яғни Ертіске ағатын тіршілік көзі таза, құрамында зиянды зат жоқ. Өңірде су ресурстарына жауапты мекеме сынаптан арылудың арнайы тұжырымдамасын әзірледі. Соған сәйкес қоршаған ортаны қорғау шаралары күшейтіледі. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, қорытынды жаңалықтар, Павлодар.